қытайдағы химиялық зауыт тағы да отқа оранды күні кеше сегіз жүзден астам маманның сөндірілген өрт бүгінде қайта тұтанды еліміздің шығысындағы параксилол өндіретін зауытта жойқын жарылыс болған еді салдарынан он тоғыз адам жарақат алған болатын апаттың күшті болғаны соншалық жарылыс дүмпуі елу шақырым жерден сезілген жарты шақырым қашықтықтағы ғимараттардың терезелері шағылып шатырлар қираған алдын ала болжам бойынша оқыс оқиғаға мұнай қоймаларының біріндегі ақау себеп болған